Бүгін жастар 9 мамыр жеңіс күніне орай ақтөбеліктерге мерекелік лента таратты. Мұндай акция елімізде 2015 жылдан бері ұйымдастырылып келеді. Ұлттық оюмен көмкерілген көк түсті лентаның мәні соғыста ел үшін шайқасқан жауынгерлердің ерлігін еске алып тағзым ету. Белсенді жастар 3000-ға жуық лента таратпақ. Акция облыс көлемінде барлық райондарда, қалаларда жүргізілетін болады. Қазіргі таңда бүгінгі мәліметтерге сүйене келе, бүгін таңертеңнен бастап бұл акция бастау алған болатын. Қазіргі таңда Далида центр және алдағы уақытта Батырлар аллеясы қаланы көрікті әсем жерлерінде таратылатын болады. Барша қазақстандықтарды, ақтөбеліктерді келіп жатқан 7 мамыр отан қорғаушылар күнімен және алда келе жатқан 9 мамыр Ұлы Отан соғысының жеңіс күнімен шын жүректен барша ақтөбеліктерді құттықтаймын.